Шымкентте алкоголь өнімдерін шығарумен айналысқан цехтің жұмыс істеуіне тоқтау салынды. Бұл жайында әділет департаментінің бөлім басшысы Мейрам Мұхтаров мәлімдеді. Атқарушылығы Еңбекші аудандық сотының 17 наурыз және 6 сәуірінің 2022 жылғы үкімдеріне сәйкес орындалды. Тергеп-тексеру шаралары кезінде 1975-1989 жылдары туған қала тұрғындары оңтүстік индустриалды аймағындағы цехті және Құрбан ата көшесіндегі жер үйді жалдағаны анықталды. Жедел жүргізіліп жатқан шаралар барысында 2 тоннаға жуық спирт сұйықтықтары, 20270 дана бос шөлмектер табылып жойылды. Айыпталушы азаматтар өз кінәлерін толық мойындап, өкінетіндіктерін жеткізді. Сот үкіміне сәйкес бірі 300 сағат қоғамдық жұмысқа жұмылдырылса, біріне 1.531.500 теңге көлемінде айыппұл салынды. Шымкент қаласы әділет департаментінің мемлекеттік сот орындаушыларымен және Шымкент қаласының экономикалық тергеп-тексеру департаментінің қызметкерлерімен бірлесіп, Шымкент қаласының Еңбекші аудандық сотының үкіміне сәйкес, Шымкент қаласының 1989 жылғы туылған және 1975 жылы туылған Шымкент қаласының тұрғындары жасырын цех және жер үйлерінің бірінде жалға алып, жалған алкоголь өнімдерін дайындаумен айналысқан. Яғни Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 233 бабының 2 бөлімі кінәлі деп тауылып сотпен қазіргі таңда айғақтық зат ретінде табылған Русская степь және Тау эксклюзив және Русская алкоголь өнімдері қазіргі таңда толығымен жойылды. Ол алкоголь өнімдері 6000-ға жуық дайын пустой бутылкалары және 20000-ға жуық әр түрлі пустой бутылкалар, одан бөлек 2000 тоннаға жуық спирт өнімдері анықталып, қазіргі таңда жойылып отыр. Айыпталушылар өзінің қылмысын толық мойындап, 300 сағатқа дейінгі қоғамды жұмысқа тартылып және 1.532.000-ға жуық айыппұл салынды.